Салам алейкум, сел телекараушылар. Эфирде Карашеш Экеш Өкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, береміз соң хабарлар. Карашеш Экеш Республикасының халқ енінің парламентінің 50-ші сессиясы ұзды. Русгидродың Карашеш Экеш филиалының объектлері күз-қыс шақларына әзірлік бойынша ведомстволары комиссиясының тергеулерін өтті. Еркіншахар поселогының аграрлы технологиялық колледжінде аналардың күнінде бағысланған икон амалама ұзды. Озған емада Карашеш Экеш Республикасының халқ енінің 50-ші сессиясы ұзды. Депутатлар онлаған сұрауларды тергетілер. Солардың ішінде социалық гарантиялар ақында законшылық актыларына нотариалдық әрекетіне түрлендірулерді кіргізту. Республикамыздың бюджетінің проекті. Толысынша алдыда беруімізді. Сессиядың барысында депутатлар көтерілген сұраулардың көбісінен артығы мыңнан алдын профильді комитетлердің иылысларында да тергелгенлер. Сөйтіп олардың санында бір законопроект Карашеш Экеш Республикасының басшысы Рашид Темрезовтың регионлық парламентіне правительствасына денсаулықты сақлау эмсоциалық политика бойынша еткен тапшырулармен байланыслы еді. Ол әйелді үшінші бала туғанда бір кере берілетін ақшадын өлшемін 35 мыңнан 50 мыңға дейін, республикалық аналық капиталын 100 мыңнан 150 мыңға дейін көтеру, сондай болып көп балалы әйелдерді атасы яды анасы сақат болса балаларын оқытуға компенсацияларды 30-50%-ке дейін өстіру болады. Мы с коллегами с Министерства труда и социального развития разработали законопроект. Құлық эмсоциалық жүйелену министерствадан іс елдастарман бірге Карашеш Экеш Республикасының басшысының яшаушылардың социалық күплерін демеулеу бойынша еткен тапшырулары еске алынған законопроекті түзгенміз. Айтпаға региондық аналық капиталын, әйелді үшінші бала туса бір керелік төреулерді ету, колледжлерді очналық есігінде оқитаған, көп балалы әйелдердің балаларына компенсацияларды ету ақында болады. Очной форме многодетных семей, где один или оба родителя инвалиды. Айтылған қосымша амалдары республикамыздың яшаушыларының айырым қабатларының оңайлық өлшемлерін өсіруге игі себеп етерлер деп сенеміз. Сессиядың барысында республикамыздың бюджетін бірінші оқылуда, шықтажыларды толтыру, әрекетліктің бірнеше түрлісін налоглардан босату тергелділер. Годы в первую очередь, конечно, призваны помочь нашим предпринимателям. Также непростое время и у них. Сол үлготалар байыр әпшілерге ярдам етуге сымарланғыннар. Сөле оларға да еңіл туып. Сондай болып, мұнда туристілік әрекетін демеулеуде кіреді. Заманлы яшарлық ерлері болғанларға налог ставқасы төмен етілген. Егер туристілік объектілердің иелері адамдарды құлықпан әжетсілей таң болсалар, байыр әпшілге де, ембалай кісіге де құлыққа орынласпаға ярдамласу қарарланады. Труда устраивает, то есть решаем, пытаемся решить две задачи: помочь предпринимателю, помочь людям устроиться на работу. Енді нотариалдық әрекеті, үкіметтік служба ақында бір кесек законопроектілерге түрлендірулерді кіргізту сұраулары да кең тергелгенлер. Сондай болып, ясларына толмағандарға көз салу ақында комиссиядың регионда қала құру политикасының сұраулары да көтерілділер. Асан Найманов, Артур Мықцы, Мұрат Жанкезов соң хабарлар. Яңларда Русгидродың Карашеш Экеш филиалы объектілерді күз-қыс шақларына әзірлеу бойынша ведомстволары комиссиясының тергеулерін етімісілі өткені ақында паспортты алды. Сол зат күз-қыс шақларында қайдай күн әлілерінде де әрекетін тоқтаусыз белсенлікте бардырайаға ақында ашықылайды. Әзірлік паспорта Россиядың энергетика министерствасының сайтында да баспаланған. Әлбетте коллектив үшін ол икон күйіз. Оның ақында Русгидродың республикамыз бойынша филиалының басшысы Александр Гужва Беркітті. Гидроэнергетиклер ремонт компаниясының бір еллық реконструкциялау ісін болжалында етімісілі тамамлағанлар. Ведомсалары комиссиядың санына Ростехнадзордың Россия МЧС-нің Кичер бойынша бас управлениясының елшілері кіргенлер. Еркіншахар поселогының аграрлы технологиялық колледжінде аналардың күніне бағысланған икон амалама ұзды. Байрамның қалыбында мұнда көп еллар құлық өткен ұлаталық қауғадың ветераны Аза Владимировна Шегануковадың естелік тақтасы ашылды, емоның аты агрономия комплексіне берілді. Толық хабар біздің корреспондент Фарида Сидахметовадың кеңейтілген репортажында.
Иркин шахардың агротехнологиялық колледжінде юма сайында икон амаламалар озғарладылар. Ама аналардың күніне бағысланған мынадай икон амалама әлде бізім республикада болғаны йоқ, деп белгіледілер көргіндер. Бүгін байрамға өздерінің оқуларыман, түрлі бейк етімсілерімен белгіленген балалардың аналары шақырылған еділер. Оларға өзінің құтлау сөздерін агротехнологиялық колледждің директоры, ауыл хозяйства ілмілерінің кандидаты Азамат Ибрагимович Матакаев айтты. Только принимая во внимание тот огромный труд, ту святую миссию, которую несет в себе человек, которого мы называем мама, мать, мы проводили торжественную часть мероприятия, собрание со студентами и говорили с этой трибуны, что в легкие, тяжелые времена, в час горя, в час радости, всегда человек взывает к такому святому понятию, святому слову «мать» и «мама». Недаром, когда на Великий Советский Союз обрушилась фашистская Германия, призывом было сделано то, вы все помните этот символ, когда было написано образ женщины и было написано «Родина, мать зовет». Именно «Родина-мать» позвала, потому что два понятия «Родина» и «мать» – «Родина» от слова рождения человека, его род, его очаг, его родной дом и «мать» – это единое. Поэтому нет сегодня тех эпитетов, тех выражений, тех определений, которыми можно было оценить и обозначить ту святую миссию жизни, ту святую миссию, предначертанную Всевышним, все, что мы вкладываем в слово «мать». Иркин шахардың агротехнологиялық колледжі Россияда еңді игілердің бірісі. Оның оқушылары өзлерінің атларын бізім икон құралға білдіргенлер. Айтпа Дарина Булгарова «Саулай Россияда елдің студенті» деген бейік атталған. Ахмет Атуовтың сочинениесі 600 сочинениядың ішінен еңді игісі деп сайланған. Спортсмен Роман Муталханов дүниядың кубагын алған. Колледждің 4 оқушысы Ресей Федерациядың правительствасының стипендиясын аладылар. Елбетті, бұл балалардың етімсілері, олардың ата-аналарының, ем оқытушыларының икон күшімен етілген іс. Агротехнологиялық колледжінің айтылған оқытушылары Ирина Баймурзаваға, Наталья Семенютаға, Беслан Карасовқа Республикадың білім беру министерствасының сыйлы грамоталары берділер. Онан басқа болып, колледжді құлық еткен оқытушылардың көбісі яс аналар. Олар болса, кішкей балаларына да ес бермей үлгіріп, колледждің оқушыларына да ертеден кешке дейін білім ем тәрбие береділер. Бұл аналарды разылық хатларымен сауғаландылар. Байрам күнінде аналарға еңді елі сөздер айтылдылар, ярасықлы ерлар ерландылар. Байрамның қалбында айрым ес, колледжді көп елар бойынша зауч болып құлық еткен ұлы аталық қауғадың ветераны, Ресей Федерациядың сыйлы оқытушысы Аза Владимировна Шыгануковадың яшау елына берілді. Байрамға оның қызы врач Наталья Шыганукова да шақырылған еді. Аза Владимировна Шыганукова қауға еларда истребителердің полкындағы соғысқан, Кёнигсбергке дейін еткен, японлармен қауғада да қатынасқан. 20 жыл ол Еркін Халқ ауылында мектептің директоры болған. Соң 16 жыл әуелгі 40-шы СПТУ-да сөлі болса агротехнология колледжінде зауч болып құлық еткен. Аза Шыганукова айтылған оқытушы, сыйлы ана. Ол өзінің ян қосағы Владимирмен бірге 3 балады өстірген яшау елына салған. Сосы бейік үлгілі бекедің естелігін сақлар үшін оға колледжде естелік тақтасы ашылды. Емсаулай агрономия комплексінің меканы оның атыман аталды. Сыйлы тақтады Аза Владимировнаның іс елдасылары ем қызы аштылар.
Ой, көңілім, но айша айтқандай көп көйетеді. Надай арузат құрына бізде орыл. Азамат Ибраимичке икон саулық беремен, сақлаймын. Тілей мені вот, еуыла ашылсын. Ната қыл балаларымызға надай ару оқу бұрғыстеді. Надай арузат бар етеді. И көтересінені бек зауқланатаным Аза Владимировнаға мұна бемериалі дасқады ашқанын. Мен оны танимын, оның қосағы Владимир Муратович, папамның бірде елдасы еді. Балалай солын қолында өскөмен. Менің яшауымда Владимир Муратович икон ойнаған, как роль сыграл дегендей болып, мені оқымаға түсірмеген сойы берген папамын бірге кеткендер. Яшауымды сонын басылағымын. Бек үктім сүймен, сүйімемен, атым ұтылмаған Аза Владимировнадын. О, бізім өсіп келетірген балаларға, өсіп келетірген ясияуқаға бүгін көмілдіреу болу болу. Сау осыныр, надай зат еткенін, ана лабораторияларды көргістіп, о затварды көргінді Москвада да үйік болуындай. Сонадай ару, бізім солнечный Карачаева Черкесияда, бізім ару Нагайский район. Благодарна этому мероприятию, что вспомнили мою мать, что сколько она сделала для этого училища, сколько лет проработала. Она здесь работала заучем, учителем, воспитателем. Поэтому как бы часть жизни ее здесь прошла. Она очень любила свою работу. И поэтому мне было очень приятно сегодня. Спасибо. Агротехнологиялық колледждің директоры Азамат Матакаев келген қонақларға өздерінің яңыртылған меканаларын көрсетті. Агрономия кабинетлерінде бәрі керекті алатларды. Бүгінгі вақытқа келісілі, ярық, кен кабинетлер, оқушыларға керекті оқу амалары бар. Еркін шаһардың агротехнологиялық колледжі бірнеше ел артта Россиядың білім беру министерствасының грантын еңіп алған. Им сосы ақшыға 21-ші өмірді саулай дүниеда қолланылатын техникады, тракторлерді, көліклерді, компьютер системаларды алып қолланады. Колледжді құтылған яс әдемлер Россиядың еңді биік оқу отанларында Тимирязев атлы, Плеханов атлы академияларды, МЧС-тің академияларында оқып, білім алып, әркімді іс орынларын табады. Фарида Сидахметова, Олег Малхожев, соңғы хабарлар. Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин мен аталған оқытушыдың насихатшыдың елі соңына иуқлай атыр. Сонымен байланысты республикамызда, емсоның санында Ноғай халқымызда да атларын жоғары сыймын айтырған оқытушылар айлақта көп. Солардың бірісі Ильичевский ауылының ортақ білмендіру мектебінің оқытушысы Анжела Мухарбина Булгарова мен бізім корреспондент Фарида Сидахметова жолығысты. Анжела Мухарбиевна Найманова өзі Ноғай районының Әділхалық ауылында туған. 1987 жылда ол әйел түзіп Ильичевский ауылына түскен, емінді ерлі мектебінде құлық етіп басылған. Ол басаңғыш класслардың оқытушысы. Сосы елардың ішінде оның қолынан езілген балалар өткенлер. Әуелгі еларды Ноғай оқытушы балаларды қарашай тіліне де үйреткен. Өзі де ол екі тілді де бегару біледі. Қайтып қолға тәміз, коллективіміз бек дұрушыны, бір-бірімізге памат әтеміз. Бір күнді нетке еқлар мені, сен басқа дасын деп. Мен қарашайшылы оқып тұрғамын. Мені айылардан біз разделеліз, родныйды предметнікке берділер, ақалған ұрып менден. Алдың сен қарашай тілді үйреті тәнім? Алдың қарашай тілді беріп тұрғамын. Бір кере біз бір еткеміз сенің ақыңды, мінім надай оқытушы бар, қарашай балаларға қарашай тілді үйретеді деп. Бек мәнелі зат, қызықлы зат. Әмін Ноғайларман мұнда яшайтан, Ноғайларман қайтып айқасасыз, балларман. Бек дұружнеміз қайда, бір-бірімізге брат болса сразу шағамыз, бір-бірімізге ярдамласамыз. Ноғайлар көпсі көштілер, сөйлі аз қалғамыз, но бір-бірімізді бек сұлаймыз біз бүнді. Балар көп, Ноғай балар? Ноғай балар аз. Аз. Класта біреу, екеу, болмаған класта болады. Бұйыл соңына оқытушыдың, насихатшыдың елі деп айтамыз. Әлбетте ол бек мәнелі ел, ама сізге де құлық көп нететан болар, көбейетан болар құлыңыз. Қайтып өтеді сосы ел, мұны ызына келе тұрған. Алдын біз қағыт журналмай тұзанекте, сөйліп құтыратты интернет білетеміз. Қайдам? Балалар да бір басқа сөйлеу. Үйрендіңіз бе өзіңіз? Үйрендіңіз әші. Мұны алдыңғы балалар, сөйлігі балалар теңдестіріп қарасақ, қайдай балалар, бүгінгі балалар? Сөйлігі балалар орта айтқандай продвинутты.
бізденесе, де, алдыңы балларда несе. Бұла бөле шустрые насөлігі баллар. Но все равно селода өскен баламын, городта өскен бала, все равно разницасы болады. Наша, мына тәрбие яғынан, мына алдың баллары, олар ерікті өздерінің әдетлеріне, затларына мұқайет болатын болар, қалада балардың үшін. Ну, все равно мына селода ішінде яшаған балалар үлкенге, кішкейді бекінетеділер. Сыйлайдылар. Бек сыйлайдылар ашы. Әдетлерді бек сыйлайдылар. Мына февраль айында мен районға бізде каждый школ неткен еді. Бір әдетті дейтті. И директор мен шақыратта ноғай әдетті, көтіресті қараша әдетті етік дейтті. Біз ноғай әдетті әкеткенік. Не зат көрсеттіңіз? Кенчек неге өкіргенін көрсеттім. Анжела Мухрабиевнадың айтуы ман, ауылда бірнеше ноғай әйел яшайды. Ноғай балаларды мектепте бар. Олар мен оқытушы түрлі амаламалар әзірлейді. Яңларды Прикубан районының мектептер ара конкурсында ноғай әдетлерін көрсеткен. 7-ші класстың оқушысы Альбина Найманованың анасы қарашай, атасы ноғай, ол екі тілді де біледі. Ем біз онымен ноғайша хабарластық. Мен 7-ші класстамын. Маған ярайды орыс тілден әдебиет ярайды. Мен оны ясыдамын. Мен язарға сүйемін, суреттен язарға сүйемін. Кім болмасы есің, ұжы сайласы ма? Әше оқтушын болы ақын мен. Оқтушы насихатшыдың елі ызына келетір, ама оқтушыдың ісі бірде тоқталмайды. Ем алдыда Анжела Мухарбиевна енді көп ауыл балаларына бірінші білімді беріп тұрар деп сенеміз. Фарида Сидахметова, Ринат Муков, соңғы хабарлар. Тенеулерде Ставрополь қаласында Ақ-Юрек деп аталған студенттер ямағатшылығын ноғай адабиат кешілігін озғартылар. Оның құлығында Россия ноғайларының федералық мүллет мәдениет автономиясының Юр Советінің председателі Валерий Казаков, орынбасары Магомед Сангрибаев, саз ұстасы Ислам Сатыров, ноғай студентлері иылған әділер. Кешіліктің барысында еғоры оқу отанларының студентлері ноғай шайырлердің ятауларын оқудасын асып, өз білімлерін ашық көрсеттілер. Сондай болып амаламаның барысында иылғандардың ноғай язушылары ақында түзілген презентацияларымен таныстырдылар. Ызында еңде игілерді естелікті сауғалармен белгіледілер. Адам дегенің дүниеде өзінен соң жарық ызды қалдырып кеткендей етіп яшама керек. Келейік ясарқаларға шынты көрім ем үлгі кебінде. Міне сондай да ярқын ем айлақта естелікті ызды қалдырған өзінен соң зегенді ноғай шайырымыз Құртұрсын Бариев. Неулерде яны Дағыстан Республикасының Ноғай районында «Юректен шыққан сыдыралар» деген атпан язушыдың 80 еліқ мерекесіне ескеру кешілігін озғардылар. Оның қатнасушыларына язушыдың өткен яшау емгератушылық еліларына бағысланған видеофильмді де көрсеттілер. Болған ісі ақында толысыншы разылық пан, бізімен телефон арқалы оның Сургут қаласында яшайтан немересі Емірлан Шомаров бөлісті. Аяулы телеқараушылар. Міне бұйыл сары тамыз айдың 20-сында Теректі мектеп ауылында Нағаш ақам белгілі ноғай язушы Құртұрсын Бариевтің 80 жылдығына бағысланған кешілік озды. Оны әзірлеген адамдарға Ноғай район орталық кітапханасының басшылығына, құлықшыларына, сол кешілікте қатынасқан әлімлерге, теңлеріне, достарына үлкен разылық білдіремін. Тіл милеттің байлығы. Тілімізді сақтамақ керекпіз. Көп еллер Құртұрсын Бариев сау заманында ноғай поэзиясын, ноғай адабиятын өрлендіруге үйкен күшін салған, көп үлісін кіргісткен. Бүгінде ол бізім арамызда йоқ болса да, ол өз халқына ару, мәнелі хабарлар, ятлаулар, юмақлар, балаларға шынты ноғай сөзлер мен дөртліклер язған. Кешілікте Россия Язушылар Союзының ағзғасы Мұрат Авезов, белгілі ноғай язушы Сәлімет Майлыбаева, Алибек Капланов, Асият Манкаева, Нарбике Муталапова, ем оның язғанын яратушылар көп еді. Кешілікте Құртұрсын Бариевтің ятлаулары, оның сөзлеріне язылған ерлары, инициировкалары салынған. Кешілік бек қызықлы болып өтті. Өзіңіз білгеніңізше ноғайлар көп өмірлік тарихы, игі әдетлері болған бұрынғы халық. Соға көре мүлетіміздің әдеттегі саз культурасы да әуелгіден алып байлығыман өзіне есеттіреді. Саз ноғайдың көңілі деген бұрын ата-бабаларымыз. Халқымыздың ясауқасын бұрынғы ер өнерімен Еркенюрт ауылының балалар саз мектебінде қалай үйрететін ақындар ақында алдыда репортажда.
Еркенюрт ауылының Суын Капаев атлы ортақ білмендіру мектебінің меканында көп иллардың бойында балалар саз мектебі өз әрекетін етімісті бардырады. Саз байлығыман оларды қалқымыздың қайратлы әдемлердің бірісі құлығын ару білетаған Фатима Бекмұханова таныстырады. Оқудан бұл заманларында балалар саз дүниясымен айқасып, өз болымықларын ер өнерінде белсімі сынайдылар. Сосы қысқа аяқлы оқушыларды тек сазға үйретіп қалмай, ортақ эстетикалық тәрбиелеуді қарлейді. Узған йылда Дагестан Республикасында біздің балалар бірінші орынды алып келгенлер. Конкурсты «Наш дом Россия», «Салой Россия» конкурсы бірінші орынды алып келгенлер. Яңғылардан «Душа баяна» конкурс озған. Сонда біздің преподавателеріміз Бэла Кербижева үшінші орын алып келген. Россияда үшінші, республикада бірінші деп санаймын. Саз мектебінің қатынасушылары район республикалық ұйымының тысындағы юртларда да ұзатаған көплеген түрлі өнершілік конкурсларында, фестивальдерінде қатынасып, барғылы бірінші орынларды алып қуандырадылар. Айтпаға 9-шы класстың оқушысы Эмина Мижева балалар саз мектебін 1-ші класстан алып оқылайды, ен бұндерді егі етімізлерді де көрсетеді. Эмина, бұн сенен сұрама сүйтанам сол, бұн Еркен Юрт ауылында Аллаға шүкір балалар саз мектебі әрекетті италы көп иллардың бойында халқымыздың атынай тараталы. Сүйткен заманда сен қайсы класта келіп басадың сосы балалар саз мектебіне? Ем незатпан ер айтсаға ер, ем саз. Мен Нашқолға келгенмен 1-ші класта. Фатима Русланына бек ярайдымаға, мен оны бек сүйемен. Фатима Русланына бізге бек көп білім береді. Нашқолға мен келемен 9-шы ел. Ерламаға мен бек сүйемен. Конкурсарда біздің қарабой отделениеміз 1-ші местілер әкеледілер. Мен сүйемен өзім ауылының ерларын Расул Сейітов и Аслан Дауров. Асан Найманов, Виктория Карпенко, соң хабарлар. Дагестан Республикасының Ноғай районы орталығы Теректі мектеп ауылынан Айланай үкіметлік вокал этнографиялық ансамблі көплеген йылдардың бойында өз өнершілігімен халқымызды қуандырып келеді. Ансамблді Ноғайдың белгілі өнерші адамдарының бірісі Мұрат Ваисов басшылайды. Көп болмай сосы ансамбль қыралымыздың бас қаласы Москвадағы НТВ орталық телеканалындағы Зегенлер қыралы деп аталған телешоуда қатынасып, конкурсының ярым финалына шыққан. Өнершілер онда халқымыздың балады бесікке бөлу бұрынғы әдетін, әдет ерларын ерлау арқылы яқшы көрсеткендер. Алдыда сізді күнәлі ақында білдірулер сақлайды. Амен бүгін сізбен тағы да бір иманы аманласамын. Яқшылықпен қалыңыз. Дөртінші қарағысты Қарашай Шеркеш Республикасында күн аралас. Черкес қаласында кеше ауа 9 градус. Күндіз ауада 13 градусқа дейін жылы. Ноғай районында да күн аралас. Еркін шаһар поселогында кеше ауада 10 градус. Күндіз ауа 13 градусқа дейін жылы.